Азаматтардың психоневрологиялық және наркологиялық есепте тұрған тұрмағанын дәлелдейтін анықтамалар бұдан былай ақылы түрде емес тегін берілетін болады. Бұл туралы үкімет кезекті қаулы қабылдап мемлекеттік қызметтердің жаңа реестрін бекітті. Жақын болашақта бұл құжатты электрондық үкімет порталы арқылы да алуға мүмкіндік жасалмақ. Отандастарымыздың қызу талқысындағы қаулы қашан күшіне енеді? Оны Саят Ермек анықтап қайтты. Жұмысқа тұру, шетелге шығу немесе әскери комиссиядан өту. Бұл үшін әр азамат өзінің психоневрологиялық, наркологиялық және туберкулезге қарсы диспансерлерде есепте тұрмағанын дәлелдейтін анықтама алуы тиіс. Бұған дейін бұл бір парақ қағазды қолға алу үшін ұзын сонар кезектерде тұрып 600-ден 700 теңгеге дейін қаражат төлеу қажет болатын. Алдағы уақытта бұл мемлекеттік қызметтер тегін көрсетілмек. 42-тің 3-і бұл қаулыны үкімет қабылдап мемлекеттік қызметтердің жаңа реестрін бекітті. Бұл жағымды жаңалық қазақстандықтарды қуантпай қоймады. Алайда заң бойынша анықтамалар 90-ның басынан бастап қана тегін берілетін болады. После выхода постановления 42-тің 3-ші қаулы шыққаннан кейін 3 айдың ішінде мемлекеттік қызмет көрсетудің жаңа стандарты мен регламенті әзірленуі тиіс. Ол дайын болмайынша анықтамалар ескі формат бойынша ақылы түрде беріледі. Петропавлда мұндай анықтамаларды екі мекеме береді. Бірі туберкулезге қарсы диспансер болса, екіншісі бұрынғы психоневрологиялық және наркологиялық диспансерлердің бірігуінен құрылған психикалық денсаулық орталығы. Қажетті анықтаманы мұнда қазірдің өзінде ақша төлемей алуға болады. Олар жаңа стандарттың шығуын күтпей-ақ, қазанның екісінен бері құжаттарды ескілгі бойынша тегін беріп жатыр. Себебі жоғарыдан осындай нұсқаулық түскен. Тағы бір жайт, мекемелер азаматтың тек диспансерлік есепте тұрған-тұрмағаны жайлы анықтаманы ғана тегін береді. Ал жүргізуші куәлігіне немесе қару-жарақ пайдалануға рұқсат алуда талап етілетін профилактикалық қарауларға баяғыдай қалтадан қаражат шығару керек болады. Для прохождения водительской комиссии 2018 жылы көлік жүргізу куәлігін алуға тексерістен өту құны 3700, ал қару қолдануға рұқсат алу үшін қаралу құны 1400 теңгені құрайды. Себебі бұл үшін анықтама жеткіліксіз. Азамат психиатр наркологтың қабылдауынан өтіп, бірнеше талдамаларды тапсырады. Бұл профилактикалық қарау болғандықтан мемлекеттік қызметтер реестріне кірмейді. 90-ның басында мемлекеттік қызметтер үшін жаңа стандарт дайын болғанда, азаматтар анықтамаларды халыққа қызмет көрсету орталықтарында немесе үйді электрондық үкімет порталы арқылы алу мүмкіндігіне ие болмақ. Бірақ ол үшін электрондық сандық қолтаңбаны қолдану керек. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.